Қариялар кешегі шежірешіл деседі, бүгінгілер жас қызды әңгімелеп көседі. Қызың шықты қылықсыз тоздыратын көшені, ұлың шықты сұрықсыз сыйламайтын шешені. Адамдар ай жаманнан қайтпайтұғын меселі, аңдығаны әйелдің ауыл елдің өсегі, аңдығаны еркектің арулардың төсегі. Адалдардың жолдарын арамзалар кеседі, тұлпарлары сүрініп айгалады-ау есегі. Бір өмірдің тағдырын бір оқпенен шешеді, шірейтіндер түрмеде шалғып өмір кешеді. Бүйте берсек бір күні бастан бақыт көшеді, болам деген балада жанбай жатып өшеді. Ақылыңнан адассаң жетер жерің осы еді, көп адамның жыл сайын жасы ғана өседі. Ашуланып арамға, жас үйірме жанарға, түсінбесін түсінсін ақылыңдай наданға. Қайтарымын ойламай жақсылық қыл жаманға, қайтпайды деп қайғырмай жомарттық қыл сараңға. Ілесем деп тұлпарға қамшы салма шабанға, жоққа жүйрік жетпейді барыңменен амалда. Өзгерді деп орынсыз тіл тигізбе заманға, заман ешбір өзгермес бар кемшілік адамда. Кім келіп кім кетпеген 18 мың ғаламға, ерте кеш пе келеді ажал маған сағанда. Мұрның барда бір сіңгір деген ойдау тәмәмда, өмір екі келмес деп қалыптасқан санаңда. Ғұмырың бар өлшеулі сауап жинап қаларға, мейірімді тәк Алла екі өмір берген адамға. Ұмытылса тілдінің тоз-тоз болар тірлігің, одан болдық өзгеге біз бірнеше жыл бұрын. 91-де түргенбіз тәуелсіздік түндігін, жаратқанға мыңда бір шүкір етер күн бүгін. Таусылғанда сабыр-ау жазғырмайдай кімдігім, ел қолдау болмаса шаба алмайды дүлдүлім. Өз бағында ешқашан сайрамайдай бұлбұлым, ойланып ақ жан-жақты әр адамның біл құнын. Екі түрлі көрсетер екі басай дүрбінің, өтірік бар әркімнің жасыратын шындығын. Ақиқат бар жалғанның бетке басар сұмдығын, жеткізбейді пендеге дүние деген құрғырық. Ауыз бірлік бар жерде төне қоймас мұңды күн, қазақ болмас бір адам көп болғанмен тұрғыны. Оралмайды өткен күн, жоғалмаса бірлігің. Ай.